Тәуелсіздік пен қайта құру жылдарындағы мәдени құрылыс. Саяси партиялардың қоғамды демократияландыру идеялары. Құрметті оқушылар, бұл тақырыпта Қазақстан қоғамындағы қайта құру, саяси және экономикалық өзгерістердің қажеттілігін, жетекші саяси партиялардың бағдарламаларындағы тәуелсіздік және қоғамды демократияландыру идеялары мен тарихи сананы қалыптастырудың бағыттары туралы айтамыз. 1992 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Қазақстан егемендік алғаннан кейін зайырлы демократиялық, құқықтық және әлемге ашық мемлекет құруға кірісті. Тәуелсіздік алған алғашқы кезден бастап, елде болып жатқан өзгерістерді талдау арқылы елбасы халықтың назарын болашақтың бағытын айқындауға аударды. Республика президентінің жарлығымен 1997 жылда жалпы ұлттық татулық және саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу жылы. 1998 жыл халықтар тұтастығы мен ұлттың тарих жылы. 1999 жыл ұрпақтар бірлігі мен сабақтастығы жылы деп жарияланды. Бұл өткен тарихтан келешек үшін тәлім алуға, тарихи ақтаңдақтарды әйгілеп бұқаралық сананы көтеру арқылы қоғамның даму жолын қайта зерделеуге, тоталитарлық жүйе кезеңінде халықтың санасынан күштеп өсірілген жүздеген тарихи тұлғалардың, мемлекет пен қоғам қайраткерлерінің, елі мен жерін шетелдік басқыншылардан қорғаған батырлардың есімдерінің қалпына қайтарылуы, олардың өнегелі өмір жолдары жас ұрпаққа үлгі ретінде ұсынылды. 20 ғасырдың соңындағы еліміздің рухани және мәдени өмірінде Абай мен Жамбылдың 150 жылдық мерейтойы өткізіліп, Мұхтар Әуезов пен Қаныш Сәтпаевтың 100 жылдық мерейтойлары ЮНЕСКО-ның тегеурінімен дүниежүзілік ауқымда аталып өтті. Сондай-ақ саяси партиялар мен қоғамдық қозғалыстардың дүниеге келуі, халықтың қалың көпшілігінің саяси сана сезімін, сондай-ақ саяси мәдениетін қалыптастыруға ықпал етті. Қоғамдық қозғалыстар арасынан Невада, Семей, Азат және КХБО ел арасында беделді және танымал болды. Қазақстанның коммунистік партиясы ККП 1991 жылы қазан айында құрылып, 1997 жылы тіркеуден өтіп, елдің қоғамдық саяси өміріне белсене қатысып келеді. Елбасын сайлау және Қазақстан Республикасының өкілетті органдарына депутаттар сайлау кезінде елеулі де тиімді қызметімен көзге түсті. Отан Республикалық саяси партиясы РСП 1999 жылы Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Назарбаевты қолдайтын қоғамдық бірлестік болып өзгертіліп, елдің саяси өміріне белсене араласты. Және 1999 жылы елдің өкілетті органдарында парламенттік және мәслихаттық орындардың көпшілігін иемденді. Қазақстанның аграрлық партиясы КАП қоғамдық ұйымы 1999 жылы құрылды. Ауыл шаруашылығын реформалауды қолдау туралы ойларын білдірді. Ол ауыл еңбеккерлерінің мақсат міндеттерін жүзеге асыру, өзін-өзі басқару принципінде әрекет етеді. Ауыл шаруа социал-демократиялық партиясы, ауыл ШСДП қоғамдық бірлестігі 2000 жылы қаңтарда құрылды. Аграрлық партия ауыл тұрғындарының емес, делдал капитал мүддесін қорғады. 2001 жылы Қазақстанның саяси көкжиегінде Қазақстанның демократиялық таңдауы қоғамдық қозғалысын жас олигархтар ұйымдастырып, кейіннен Ақ жол және Қазақстанның демократиялық таңдауы саяси партиялары құрылды. Қазақстанның демократиялық Ақ жол партиясы КДП 2002 жылы құрылған. Ол Қазақстанды одан әрі демократияландыру мәселелерін талқылауға белсене атсалысуда. 2004 жылғы сайлауда мәжілісте бір мандатқа ие болды. Руханият партиясы 2003 жылдың қазан айында тіркелген. Партияның әлеуметтік негізі білім және денсаулық сақтау, ғылым мен мәдениет салаларының қызметкерлерінен құрылған. Партия жоғары адамгершілікті, рухани бай қоғам құру міндетін алға қойып отыр. Республикалық Асар партиясы 2003 жылдың қазан айында құрылды. Идеялық тұғырнамасы
Қазақстан 2030 стратегиялық даму бағдарламасына сәйкес келеді. Негізінен ол билік органдары мен қоғамның назарын халықтың әлеуметтік мәселелері мен өмірлік мұқтаждарына аударады. 2007 жылы тамызда кезектен тыс сайлау қорытындылары нәтижесінде Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы сайлаушылардың көп дауысын жеңіп, парламент құрамына өтті. Сайлаушылар ерікті түрде бұл партияға сенім білдірді. Сонымен Қазақстан мемлекеттік егемендігін жариялауы және осыған орай орныққан жаңа әлеуметтік саяси ахуал қоғамның да, оның азаматтарының да санасында айтарлықтай сілкініс туғызды.